Армардақтағайын қайырлы күн қадірменді көрермен. Ақжайық арнасының эфирінде танымды сазды Күншуақ бағдарламасы эфир тізгінінде Күншуақ жәми. Бүгін күндердің сұлтаны жұма, тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, ізгі амалдарыңыз бен игі ниеттеріңіз көп болсын, ал біз кезекті әдеттегідей ән шашуайдарына береміз, арнадан алыстамаңыздар. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Қымбатты көрермен, бұл ұлттың ұлы ақынның өлең өнеріне берген асыл бағасы. Бүгінде әдебиетті, поэзияны жанына серік еткен жандар аз емес, қара өлеңді нақышына келтіре орындағанда еріксіз таңдай қақтырады. Өңірімізде де осындай талантты жастар бар, олардың бір қатары бүгін біздің студиямызда қонақтар. Жақынырақ таныс болыңыздар. Салауат Бағдаулет Дарханұлы Бәйтерек ауданы Қадыр Мырзали атындағы жалпы білім беретін Қазақ орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Сондай-ақ дәл осы мектептің талантты оқушылары, біздің талантты жастарымыз Нариман Қанат, Абай Аяулым, Жолбатыр Альфия, Хамидулина Фатима, Аманғос Әселім. Хош келдіңіздер. Алдымен алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп, Күншуақтың төрінен табылғандарыңызға көп-көп алғыс білдіреміз. Сұхбатымыздың басын өздеріңіздің осы жеңісті күндеріңізбен, жеңісті жүлделеріңізбен бастасақ, аға өзіңіздің, шәкірттеріңіздің көп сайыстарда көш басында жүретін білеміз. Жеткен жетістіктер хақында бастасақ. Рахмет шақырғандарыңызға елеп ескеріп, біздер осы оқушыларымызбен арнаға бет бұрмас бұрын сөз жаңағыдай қамшыланып жүрген, топ жарып жүрген жарыстарымызды біршама тілге тиек етіп саралап келдік. Соның бірі де бірегейі, мысалы, Аманғос Әселім деген оқушымыз осы 23-ші жылдың күз айында Ақберен өнер байқауының облыстық деңгейінде дипломат атанды, шешендік білгірлік аталымы бойынша. Одан кейін енді өздерде де айтып жатар кезеге келген кезде. Осы құрамда біздер сол 2023 оқу жылының мамыр айында театрдың ғажайып әлемі атты театр жаңағы додасында аудан көлемінде, Бәйтерек ауданының көлемінде жүлделі бірінші орынға ие болдық. Дулат Исабековтың әпке драмасын сахналаған болатынбыз. Табыс оқушылар сол жаңа актерлік құрамды құрады сол кезеңде де. Жалпы осындай жаңа жан жақтағы жетістіктеріміз бар. Жаңа өлең оқумен қатар жаңағы әртістік қабілеттерінде шындап, театр сахнасында да жаңа өздерін көрсетті оқушылар. Керемет, рахмет. Біздің талантты жастарымызбен де таныс болайық. Біздің көрермендерімізге өздеріңіз жайлы ақпарат бере отырсаңыздар. Менің аты жөнім Нариман Қанат. Мен осы Қадыр Мырзали атындағы жалпы білім беретін Қазақ орта мектебінде оқимын. 9-шы сынып оқушысымын. Осы жылға дейін көптеген байқауларға қатыстым. Өзім былай өнер адамы деуге болады. Өнер әлеміне аяқ басып келесің ғой? Иә. Осы өлеңге деген қызығушылық қай уақытта басталып еді? Өнерге деген қызығушылық? Өнерге деген қызығушылық сол бастауыш сыныптардағы кезден басталып еді. Сол бастауыш сыныпта домбыра үйірмесіне қатысып бастадым. Сол 5 жыл домбыра саз мектебінде оқыдым. Содан соң сол мектепті бітіріп шықтым. Қазір домбырада ойнаймын. Осы домбыра үйірмесіне сені кім жетелеп апарған еді? Немесе отбасыңда осындай бір өнерлі жандар бар ма? Иә, отбасымыз өзі өнерлі, отбасымызды әртүрлі аспаптарда ойнайды. Ата-анам да домбырада ойнайды, гитарада да ойнайды, әртүрлі аспаптарда ойнайды сондай. Керемет, рахмет. Қыздар, өздеріңізбен де жақынырақ таныса отырайық. Қайырлы күн, менің есімім Аяулым. Қадыр Мырзали атындағы жалпы білім беретін қазақ мектебінің 11-ші сынып оқушысымын. Қандай жарыстарға қатыстың осы өлең оқу бағытында? Қандай жетістіктерің бар? Жалпы 7-ші сыныптан бастап Абай оқулары, Қадыр оқуларының жүлдегері болып келемін. Және де басында ағай айта кеткен театрдың таңғажайып әлемі фестивалінде үздік болып, үздік әйел бейнесін алған болатынмын. Дулат Исабековтың әпке драмасында Қамажайдың басты кейіпкердің рөлін сомдаған болатынмын. Керемет, рахмет. Өзіңізбен де таныса отырайық. Менің аты жөнім Жолбатыр Альфия. Қадыр Мырзали атындағы жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің 9-ші сынып оқушысымын. Мен осы уақытқа дейін қазақ әдебиетінен көптеген жетістіктерге жеттім. Ішінен бірегейін айтып кететін болсақ, 7-ші сыныпта «Ередіге» поэмасын оқып, облыс деңгейінде 2-ші орын алған болатын. Сонымен қатар Қадыр Мырзали оқуларының жүлдегерімін. Керемет, рахмет. Қыздар, өздеріңізде жалғай отырсаңыздар. Мен атым Хамидулина Фатима, мен Қадыр Мырзалы жалпы білім беретін мектебінің оқушысым деп айтсам болады. Мен өзімнің жетістіктерімді айта келсем, осы гум жаққа әдебиет тұрғысына бастауыш кезмен бері қызығамын және өзімнің таңдау пәнім, яғни журналистика деп айтсам да болады. Осы жаққа бастауыш сыныптан бері қызығамын. Өзім жетістіктерімді айтсам, көбінесе монолог, мәнерлеп оқудан жарыстарға көп қатысамын. Өзім монологымды айтсам, мен халықаралық жарыстарға да шықтым. Халықаралық жарыстарда мен Ақтөбе қаласына бардым. Сол Ақтөбе қаласында халықаралық жарыстан 3-ші орын алғаным бар. Сонымен қатар республика жарыстарына қатысты монологтан, сонда Роза Мұқанымның Лейла атты монологын оқып шықтым. Одан бірінші бас жүлдені алдым. Жалғастыра отырайық. Қайырлы күн, менің аты жөнім Аманғос Әселім, Қадыр Мырзалы атындағы жалпы орта білім беретін қазақ мектебінің 9-шы сынып оқушысымын. Осы қазақ тілі әдебиеті бағытынан мен кішкентай сыныптардан бері түрлі олимпиадаларға қатысып, 6-шы сыныпта аудандық олимпиададан 3-ші орын алған болатынмын. Сонымен қатар, осы 9-шы сыныпта Ақберен шешендік білгірлік жарысына қатысып, аудандық және облыстық байқауларынан дипломант атандым. Сонымен қатар ақшта оқуларынан, өлең шығару, ақындық жағынан ауданнан бірінші орын алған болатынмын. Жаңа біздің Фатима айтып жатыр ғой, енді болашақта журналистика мамандығын таңдағысы келеді екен. Ал өзіңді қызықтыратын сала қандай? Қазіргі таңда менің ойым екі жақта болып тұр, бірақ осы қазақ тілі әдебиет бағытын таңдауда өз ойымда бар. Егер осы бағытты таңдасам, болашақта қазақ тілі әдебиеті мамандығының жақсы игеріп, жақсы мамандық иесі болатынына сенімдімін. Жалпы осы сауалды өздеріңізге де жолдағым келеді. Жоғары сыныптың оқушылары ретінде болашақ мамандыққа деген көзқарастарыңыз қалыптасып жатқан болар. Болашақтарыңызды осы әдебиетпен, өнермен байланыстыру ойда бар ма? Қазіргі таңда мен 11-ші сынып оқимын және де осы таңдау жолы маған да түсті. Қазіргі таңда мен өнер саласын таңдап отырмын. Драма, театр және кино әртісі мамандығын. Сол мамандыққа түсу арманым бала кезден бері. Жалпы кішкентай кезімнен бері осы сахнаға, өнерге өте қатты қызығамын. Сол мамандықты алып болашақтан театр жанағы қазақ театры жандандыруда өзімнің үлесімді қоссам деймін. Керемет, рахмет. Мен өзім бастауыш сыныптан қазақ әдебиетіне тіл жағына жақын болып өстім. Алайда алдағы уақытта таңдап отырған бағытым әдебиетке сай келмейді. Алайда өзімнің бала арманым болғандықтан мен ішкі істер, әскери жаққа қарата таңдау бұрып отырмын. Керемет, рахмет. Мен де сол әдебиет жақтан да отырмын, бірақ бұрын кішкентай кезімде көбінесе математик саласына жақсы болып едім, бірақ өсе келе әдебиет саласына жақсардым, өнер саласына. Өзім сол қазір 9-шы сынып оқушысымын ғой, алда бағыт таңдау керек болады, сонда гуманитарий бағытын таңдап, алла осы болашақта актер болғым келеді, сол театр өнері. Өнер адамы болғын келеді ғой. Талаптарыңызға нұр жаусын. Кезекте енді өздеріңізден қонақ кәде сұраса, рұқсат болса, кім бастайды? Біз енді оқушылар Қадыр Мырзалы атамыздың, ақын атамыздың атында болғаннан кейін, оқушылар көбіне сол Қадыр Мырзалының өлеңдерін көп жаттатуға тырысамыз. Бесінші сыныптар болсын, бастауыш сыныптар болсын, оқушылардың алып келген кәделерінде сол Қадыр Мырзалының өлеңдерін тыңдаймыз. Қадыр Мырзалы ұлы махаббат. Сусын қылар үмітін шөлдегенде, осы жерге перзент, біз сен де мен де, барлығында сүйемін сөйте тұра, махаббатым ерекше елдегенде. О дүниеге жер аудар көшірмейлі, көшірмейлі өмірден өшірмейлі. Кешіремін, әйтсе де елім жайлы, жаман айтқан сөзіңді кешірмейлі. Ел дегенде арқандай, намысқандай, тау мен дасқа соғылар қарсымаңдай, ел дегенде жығылған жаным тұрып айбаттан кетеймін арыстандай. Жаталмадым жаманның жасығындай, жарқылдаймын найзағай жасынындай. Ондай кезде кетейді алып болып бала қадір ешкінің асығындай. Елімдеймін, ондай да жерімдеймін, тұрған тұста жарты елі шегінбеймін. Өзім үшін күресте жеңілсем де, елім үшін күресте жеңілмеймін. Досқа да, дұшпанға да табаланбаймын. Сақтай көрсін жаратқан жаманаттан, батыр болып тумайсың, батыр болып кетейсің елге деген махаббаттан. Керемет, рахмет. Қадыр Мырзаәлі, бақыт. Бір құдірет бізді өмірге жолдайды. Біз өмірді түсінбейміз, сол қайғы туа сала таудай бақыт күтеміз. Ал шынында бақыт үлкен болмайды. Лүпілдеген тамырындай шекенің жеке сағат, жеке тәулік, жеке күн. Үлгермейміз түсініп те, байқап та, кейбір сәттің нағыз бақыт екенін. Құс сияқты сезінбейтін қанатын, бақыт сәби білмейтұғын әлатын, бақыт, ғажайып бір дәмі ғана, сүйгеннен соң ерініңде қалатын. Ақындардың көмейінен жырақса, кейбіреулер сөз бәйге де жырақсап, бақыт шіркін асыл болса бір мысқал, бақыт шіркін уақыт болса бір ақсәт. Мүмкін емес бұл өмірден исіну, болу керек ән әдемі, күй сұлу. Бақыт деген бұлттығыны жадырау, бақыт деген жұмыс болса сүйсіну. Келтіретін адам болсаң елге мін, неге керек бос көмірге келгенің, бақыт егер байлық болса бергенің, керек болса отан үшін өлгенің. Өмір мына олып тұрған ұстара, өлім келсе қай туысың тұстара. Бар ғұмыры басқа қонған бақыттың, көбелектің ғұмырынан қысқарақ. Бір құдірет бізді өмірге жолдайды. Біз өмірді түсінбейміз, сол қайғы, бақыт үлкен болған емес шынында. Ал қайғының кішкен тайы болмайды. Керемет, рахмет. Жүректерге жететін орындау болды. Жалпы өздеріңіз түрлі байқауларда, облыстық, республикалық байқауларда төбе көрсетіп жүресіздер. Естеріңізде қалған ең ерекшесі қайсы болды? Мен осы кішкентай сыныптан бері қатысып жүрген байқауларым ең есінде қалғаны бұл Ақберен шешендік білгірлік сайысы облыс байқауы болатын. Бұл байқауда бізде әртүрлі аудандардан келіп, әрбір оқушы өзінің білгенін көрсетті, әрбір оқушы өзінің шешендік жағынан көрсетте білді. Сол кезде мен ұзақ уақыт бойы әртүрлі шешендердің сөздерін жаттап, дайындалған болатынмын және осы сайыста өзімнің ең сүйікті шешендік сөздерімді өзімнің жүрегіме алдым, ең сүйікті шешендерімді таңдай алдым. Соның ішінен түгел сөзің түбі бір, түп атасы Майқы Бей демекші. Майқы Бейдің шешендік сөздеріне өте қатты көңіл бөлген болатымын. Осылайша маған облыс жарысында сол Майқы Бейдің сұрағы түсіп, дипломант атанған жайым бар. Керемет, рахмет. Фатима, өзіңіздің ерекше есте қалған байқау жайында. Мен есімде қатты ерекше болып қалған ол деген халықаралық байқау еді. Өткен ол деген ұлы байқаулардың бірі болғандықтан есіме қатты қалды және қобалжу өте көп болды менде. Ұлы сахнада өткені үлкен байқауларда шыққан өте қиын. Сахнада шыққан кезде жылап жібергенде кездер болады. Өзі айтып жатқан кезде сол айтып жатқанына беріліп кетесің, сол берілгеніне, қатты берілгеннен жылап та саласың. Ол актерлік шеберлік деп айтсам да болады. Орындағаным Фариза Анғарсының жетім қыздың монологы. Бүгінде осыны алып келдім сіздерге. Айтатым. Рұқсат болса, онда өзіңізден осы монологты қонақ кәдер ретінде сұрайын. Жақсы. Фариза Анғарсының жетім қыздың монологы. Балалар үйінің терезесінен үнемі сыртқа қараймын да отырам. Сол сырттан әлдекімді күтем. Әлдекім деген мама, ол сенсің. Білесің бе, мама, мен сені сондай қатты сағындым. Ал кезде түсімде шашы ұзын әйел сұлбасын көрем. Оны өзімнің анам екен деп, артынан жүре бергенімде сұлба ғайып болады. Кейін оның жай ғана түс екенін біліп жылап талам. Білесің бе, мама, кеше мені тәрбиеші апай ұрды. Жоқ, ештеңе істеп қойғаным жоқ, тек жай дәл осы жерде сені күтіп отырған ем. Кенет терезе алдынан жылы әйел сұлбасын көрдім. Оның өзімнің анам екен деп мені алып кетуге кетті. Мен осы жерде болғанымды қаламайды ғой деп, мама, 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 мен мұндамын, мам, деп айқайлай бергенімде терезе алдындағы гүл құлап түсті. Тәрбиеші апай кіріп қалмасыншы деп тез жинай бергенімде тәрбиеші апай кіріп қалды да ұра жөнелді. Мам, апай кешіріңізші, байқамай қалдым, апай дегеніме қарамастан ұра берді мам. Мам, сол апайды маған не дегенін білесің бе? Ей, жетімек, әке шешене керек болмасан, маңғайдан ғана керексің, деді де ұра берді. Сол апайдың ұрған жері, мына жерім көгер бауырып барады, мам. Мам, мен сені сондай қатты сағындым. Өтінемі, мам, мені мына жерден алып кетші. Жетімдер үйінен алып кетші, мама. Өтінемін, уәде берем, бұзық болмаймын, мама. Мам, адам емес, хайуан да өз баласын қорғаштайды емес пе? Ал сен адам емес, хайуан емес, адамсың ғой, мам. Сен менің адамсың ғой, мама. О, тәңірім, кішкентай ғана бала жүрегімен жалынып сұрайды. Мен анашыма титтей болсын, мерім шуағын төксін де, осы жерден құтқарсыншы. Осы тілегімді қабыл алшы, мама. Мам, шынымды айтайын, мен сені қатты сағындым, мама. Керемет, рахмет. Сондай керемет актерлық өнер, жалпы осы сахнаға шығардың алдында үлкен қобалжу болады ғой. Осы қорқынышты қалай жеңесіздер? Шынды айта келсем, мен өзіме сенімді болдым, ұмытпаймын, осыны жақсы айтып шығам дегенде. Өйткені монолог кезінде мен сөздерде шатаспай, андай өлеңе қарағанда монолог өзіме жеңілді. Жеңіл болғандықтан өзіме сенім болды, бірақ сахнаға шыққан кезде әр адамда қобалжу болады. Сол себептен де қобалжу болды, бірақ та өзіме сенімдірек, басындырақ болды. Сол себептен қобалжуымды жеңдім. Сонымен қатар қолдау жақсы болды. Апайымнан да, ата-анамнан да, әпкелі, сіңліміне де қолдау жақсы болды. Жақындарыңыздың қолдауы маңызды ғой. Осы сауалдарға өздеріңізде жауап бере кетсеңіздер, ерекше есте қалған байқау қандай болды, қобалжуды қалай жеңесіздер? Мен есте қалған сайыстарымның бірі, ол облыстық ередіге жыры. Ол кезде онлайн түрде өткен болатын, белгілі себептерге байланысты. Ол кезде облыстың жан-жағынан білімді, білікті оқушылар қатысты. Ередіге жыры ең үлкен поэма жырлардың бірі. Ол бір томдық кітап деп айтуға болады. Мен оны ұзақ бір айлап жаттаған болатынмын. Сонымен біз ол арнайы мұражайда арнайы орындайындап сол жерде өткізген болатымыз. Ең басында қобалжу болды. Сөзін ұмытып қалсам, немесе дұрыс айта алмай қалсам деген сияқты олар болды. Бірақ қобалжу әр адамда болатын нәрсе ғой. Әрине. Бірақ адам өз-өзіне сенімді болса, онда ол өз-өзін алып шығады. Мен өз-өзіме сенімді болдым. Солай жүлдегер атандым. Сол сайыста. Керемет, рахмет. Аяулым, өзіңізге де сөз кезегін берейік. Жалпы біздің жетіп жатырған әрбір жетістігіміздің артында ол ұстаздың толағай еңбегі тұрады. Ол кісінің, мысалы, Бағдәулет ағайдың бізге беретін ақыл кеңестері, бізді әрқашан қолдап, қолпаштайтыны, мейлі сен ол жерде орын ал, орын алма, ең бастысы өзіңді көрсетіп, сахнаға шыққан кезде өзіңді еркін ұстап, жаңағыдай өзіңнің қолдауын білдіреді. Ол оқушыға үлкен мотивация. Тағы да айта кететін болсам, жалпы қадыр мектебінің қазақ тілі әдебиет мамандары өте мықты мұғалімдер, ұстаздар. 8-ші сынып оқу жүрген кезде бізде белгілі себептермен онлайн оқыған болатынбыз. Сол кезде Гүлнұр Тоқтарбек қызының жетекшілігімен Абай оқулары жарысына қатысқан болатынмын. Сол жерде аудан көлемінде жүлдегер атанып, сондай жетістікке жеткен болатынмын. Ұстаздарымыз бізді әр жыл сайын жарыстарға қатыстырып, ең бастысы бұл жерде орын алу емес, өзіңді көрсету, өзіңнің бойындағы қорқынышты жеңу, соны бізге әрқашан дәріптейді, соны үйретеді. Керемет, рахмет. Бадулет Тарханұлы жаңа оқушыларыңызды айтып жатыр ғой. Жалпы жастардың бойындағы талантын алғаш байқайтын өзіңіз ғой. Өзіндік бір ұстанымдарыңыз бар болар? Енді бәрімізді ұстазың алдан шықтық қой. Бірінші жаңағы мұғалім ретінде жас маман болғаннан кейін менің еңбек өтілім бар жоғы 3 жыл. Осы мектеп педагогикалық еңбек өтілім. Ең бірінші баланың мен жаңағы қарайтын дағдысы деп айтамыз оқушының, ол жазуы. Жазуы әдемі оқушының жаңағы ісі де бір жауапкершілікті тың жаңағы сондай болады деп есептеймін өзім. Одан кейін екінші жаңағы бір дауыс қырғағын, бір әуезді, әдемі бір сезініп оқитын оқушыларды іздеп тұрамыз. Ол жалғыз мен емес деп ойлаймын, бүкіл қазақ тілі мұғалімдері, әдебиет пәні мұғалімдері осы бағытта жұмыстанады деп ойлаймын. Мысалы, осы оқушылардың барлығына сабақ беремін кішкентай кездерінен. Сол кезеңдерде мысалы Әлфиялардың, Әселімдердің, Аяулымның да мысалы қанаттылай жатырмыз тілге тиек етіп, Фатиманы өздеріңіз көріп отырсыздар, қалай сезініп оқитын. Барлығының да жаңағы табиғат берген дарынды, Алланың берген дарыны осы оқушыларға сол жаңа таланттарын паш етіп жүргенде өздері. Біз тек жетелеушіміз, біз тек бағыт берушіміз, тек жетелеушіміз, жаңа айтып жатыр Аяулымда мотивация берушіміз, керек кезде қолдап, тек сасып қалма, жаңа барыңды көрсет, ұмытып қалма, әйтпесе жаңағы өз еңбегің желге ұшатын, желге ұшатта кетеді, жаңағы сол жерде, сол сәтте көрсетіп қал деген сияқты ақыл кеңестерімізді беріп отырамыз. Оқушыларымызды айтып жатыр ғой, қолдау біздің қорқынышымызды сейілтеді деп, басты қолдаушы өздеріңіз ғой. Өзіңіздің талантты шәкірттеріңіздің, талантты оқушыларыңыздың бірі Әселімнің бізге дайындап келген қонақ кәдесіне кезек берейік. Қадыр Мырзалы, отышілік. Отышілік не берсенде арнап бер. Алтын балық үлігетін қармақ бер. Бақыт берде бармақтай сол бақытты басып тұрар батпандай бір салмақ бер. Және дос бер, айтқанымды мақұл дер. Жүйрік берде соған шыдар тақым бер. Мен жазбаған, жұрт жазбаған жыр сыйла. Жүректерге сонығатын ақыл бер. Мені күтіп тұрсын алда биіктер. Шапағатты шуағыңды құйып көр. Абырой мен даңқыңды да аяма, және соған шыдамды бір ұйық бер. Керемет, рахмет. Өте тамаша орындал. Қымбатты көрермен, күннің ең жарқын сюжеттерін Күншуақтан көре аласыздар, кезекті Таңшолпаннан тарту айдарына береміз. Алаштың айтулы үш бәйтерегі Сәкен Сифулин, Бенбет Майлин және Ильяс Жан Сугуруфтың туғанына 130 жыл. Сөз зергерлерінің шығармалары қазақ әдебиетінің асыл қазынасы. Елді білім ғылымға шақырған қарымды қаламгерлер бостандық үшін күресіп, өшпес із қалдырды. 44 жастарында ұлт үшін, халық үшін, әдебиет үшін қаншама еңбектер беріп кетті. Қаншама шығармашылық еңбектер және тек қоғамдық саяси еңбектер атқарды. Мысалы, үлкен-үлкен елдік жүкті көтеріп өткен азаматтар бізге бала күнімізді Сәкен Бейімбет Ілиясты үлгі қылатын, әлі күнге де қазіргі жастарға да солар үлгі деп ойлаймын. Қазақтан шыққан тұңғыш академик, даңқты геолог ғалым Қаныш Сәтбаевтың туғанына 125 жыл толады. Ғалымның геологиядан бөлек мәдениет пен тарих саласына сіңірген еңбегі ерен. Біртуар тұлға Ұлытау жеріндегі археологиялық ескерткіштерді зерттеп, көптеген этнографиялық жәдігер тапқан. Қазақ кинематографиясының майталманы, режиссер, актер, халық әртісі Шәкен Аймановтың туғанына да биыл 110 жыл. Өнер саңлағының махаббат дастаны, біздің сүйікті дәрігер, алдар көсе, атамекен, тақиялы періште сынды фильмдері қазақ кино өнеріндегі өміршең туындылар. Сол заманда жасаған қазақ киносының мерейін өсірген, қазақтың киносының сол Совет одағындағы барлық республикалармен терезесін тең қылған дүниелер. Өзі қандай өнерпаз дарынды адам еді. Биыл көрнекті жазушы Бердібек Соқпақбаевтың туғанына 100 жыл. Балалар әдебиетінің классигін көпшілік «Менің атым Қожа» повес арқылы жақсы біледі. Туынды 1957 жылы жазылып, 1963 жылы фильм ретінде көрерменге жол тартты. Сондай-ақ француздың әйгілі Кан фестивалінде балаларға арналған ең үздік шетел фильмі номинациясын жеңіп алғаны белгілі. Биыл Бердібек Соқпақбаевтың ғасырлық мерейтойы халықаралық деңгейде аталып өтпек. ЮНЕСКО бас конференциясының 42-ші сессиясында ЮНЕСКО-ның атаулы күндері тізбесіне 2024 жылы жазушы Бердібек Соқпақбаевтың және 2025 жылы әйгілі композитор Күйші Нұрғысат Лендиевтің 100 жылдығын енгізу туралы Қазақстанның ұсынысы қолдау тапты. Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Түркия, Түркменстан және Өзбекстанның Диуани лұғат әт-түрк атты түркі тілдерінің тұңғыш энциклопедиялық сөздігінің 950 жылдығын атап өту туралы бірлескен ұсынысы да қабылданды. Қазақ өнердің жауһары Қызжыбек операсының сахналанғанына 90 жыл. еліміздің кәсіби опера тарихы осы туындыдан бастау алғаны мәлім. 1934 жылдан бері аталмыш шығарма ауан жанрда сахналанды. Мәні терең еңбек әлі де көрерменнің қызығушылығын тудырып келеді. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасы өз жұмысын одан әрі қарай жалғастырады. Бүгін біздің ортамызда өлең сүйер, әдебиет сүйер жас оқырмандар. Жалпы Бағдәулет Тарханұлы халқымызда ұстаздарды ерекше құрметтеп жатады. Мектептің жүрегі мұғалім деп айтып жатамыз. Одан қала берді, алт алаштың басы қосылса, төрдегі орын мұғалімдікі деп жатамыз ғой. Өзіңіз жас маман ретінде қазір мектептерде жас мамандарға көрсетілетін қолдауға көзқарасыңыз қандай? Ең бірінші, әр мектептің алға жүруі, қай мектеп болмасын, қай маман болмасын, оның басшысына байланысты деп ойлаймын. Бізде оқу бөлімі де, тәрбие бөлімі де, жаңа мектеп басшысы да жаңа бір аса бір кемеңгерлікпен, асқан бір жаңағы қалай айтамыз, ұшқырлықпен жұмыс жасайтын мамандар, өз істерінің білгірлері. Жалпы менің айналамда да, мысалы, тәлімгерім Аягүл Құдайберген қызы, сол кісінің де бір ерекше қолдауы маған көрсететін үнемі. Жанымда жүр жақсы адам деген бір тіркес бар ғой, қазір қазақта қолданатын. Сондай бір тіркесті айтқым келіп тұр. Бізде ұжым өте ұйымшыл, жас мамандарға деген қолдаулары. Бір сеземіз кәдімгідей жан жақтан бізге берілетін қолдауды, жаңа тордағы тоты құстай күн кешпейміз, былайша айтқанда, рахаттанып жұмысымызға еркіндік бар, былайша айтқанда. Жақсы көріп істеп, оқушыларымызды жақсы көреміз, өз ісімізді де жақсы көреміз, мектепте де жақсы көреміз. Былайша айтқанда, жайлы атмосфера біздің мектепте. Қазір көп мектептерде жас мамандар мектебі атты жоба бар ғой. Сіздердің мектептерде де бар болар. Осы жобаның атқарып жатқан қызметтері жайлы айтсаңыз. Біздерде жас мамандар жобасы іске асуда. Қазіргі таңда бізде көбіне жаңағы методикалық тұрғыда іске асырылады. Көп мектептері байқаймын, аудан, Бәйтерек аудан мектептерін былай қарап жүреміз. Көбіне жаңағы қоғамдық іс-шараларда белең алады, кейбір мектептер алып біздерде көбіне жаңағы методикалық тұрғыда әдіс-тәсілдер, заманауиттың оқушылардың қызығушылығын оята білу, бір-бірімізбен іс-әрекеттерді зерттеу барысында сабақтарымызбен алмасу, пікір алмасу деген сияқты көбінесе сондай жаңағы сабақ беру бақытында ұйымдастырылады жас мамандармен атқарылатын жобалардың барысы. Қазіргі мұғалімдерді шығармашылық жандар деп айтсақ артық емес. Себебі әр сабақты өзгеше етіп, тың бастамалармен, жаңашыл идеялармен жасағысы келіп жүреді. Ал өзіңіз жас маман ретінде оқушыларды қалай қызықтырасыз? Енді көбіне тың әдіс-тәсілдерді мен өзімнің төменгі сыныптарға жиі пайдаланамын. 5-6 сыныптарға да сабақ беремін. 9-11 сыныптарда бізде жаңағы берілетін ақпараттардың көзі өте ауқымды. Балалардың қабылдауы да қазір білесіз, оларда ақпараттар өте көп, жан жақтан келетін. Балалардың да қабылдауы өте бұрынғыда емес, баяу, жаңағы ұмытып қалып жатады көбіне. Сондықтан да 9-11 сыныптар оқушыларына көбіне жаңағы пәндік тұрғыда теориялық білімді көбірек беруге тырысамын да, ал 5-6 сыныптарда жаңа қызықты ойындар, сергіту сәттері деген сияқты немесе АКТ деп айтады бізде, түрлі озық технологияларды пайдаланып өткізуге тырысамын. Жалпы енді өзімді мақтай алмай, сабақтарым жоғары дәрежеде өтеді деп оқушылардың өздері айта жатыр, оған баға беріп. Енді барымша осылардың жаңағы көзі ашық, көкірегі ояу болуына өзімнің жаңа үлесімді қосып жатырмын деп есептеймін. Оқушыларыңыздың жеткен жетістігі сіздің жүйелі жұмыстың нәтижесі ғой? Кезекті Қанаттың орындауындағы күйге берсек, рұқсат болса. Құрманғазы Адай. керемет, рахмет. Ал өздеріңізге жолдар келесі сауалым жалпы әдебиетке, өлеңге, өнерге жаны құштар жандардың сүйікті кәсібі кітап оқу болар. Өздеріңіздің осы бір сүйікті кітаптарыңыз жайында ағай өзіңіз бастасаңыз? Енді қазақ әдебиеті жалпы прозалық шығармаларға өте бай, поэзиялық шығармаларға да бай. Прозалық шығармалардан өзіме жаңа Бауыржан Момышұлының шыққан Яз шығармасы өте жақын. Оралхан Бөкейдің Атаукере роман повесте сондай бір заман шындығын бейнелейтін шығармалардың бірі. Одан кейін енді Мұқтар Әуезовтің Абай жолы романында тілге тиек етпей болмайды. Қазіргі таңда осы 11-ші сыныптармен осы романды жүйелеп оқу, талдау барысында жұмыстанып жатырмыз. Одан кейін 9-ші сынып оқушыларында да біршама жаңағы ауқымды прозалық шығармалар бар. Ұлпан, жаңағы әйел теңсіздігін, қыз баланың ауыр тұрмысын бейнелейтін, зерделейтін шығармалар. Осы бағыттағы шығармаларды өзім жаңа оқып ұнатам. Жалпы қазір жастардың арасында психологиялық кітаптарды оқу сәнге айналып барады ғой. Бұл тұрғыға қалай қарайсыз? Жалпы жастардың кітап оқуға деген қызығушылығы қазір салыстырмалы түрде жоғары деп айтуға келіңкіремейді, өйткені көзқарас бөлек, қазіргі оқушыларда тілдік барьер дейміз, сондай бір кітап оқымағаннан кейін қалыптасу да қиын. Оқушылардың жалпы қызығатын бағыттары менің ойымша көбіне жаңағы бір психологиялық та емес сияқты. Көбінесе жаңа сұрап жатсам, детективті бағыттағы кітаптардың атам, жаңа Агата Кристидің Шығыс экспрессіндегі өлім деген сияқты, мысалы 6-ші сынып оқушысы маған сондай бір айтып қалған, өзім таңғалып қалған, оны мен оқымаған. Сонда жаңағы 6-ші сынып оқушысы сондайға қызығады жаңағы. Шытырман оқиғаға жаңағыдай бір фантазия бар ішінде. Реалистік шығармаларға қарағанда қазіргі балалар мен ойымша фантазиялық бағыттағы шығармаларға көптеп қызығатын сияқты. Оқушыларымыздан да сұрай отырайық, сіздерге кімнің шығармашылығы ұнайды? Менің өзімнің туған әжем бастауыш сынып мұғалімі болған, және осы кітапқа, әдебиетке деген қызығушылығым әжемнен басталған. Қазіргі таңда өзімнің ең сүйікті романдарымның бірі бұл Мұқтар Әуезовтің Абай жолы романы болып табылады. Бұл романды да мен әжем арқылы таныған болатынмын. Өзімнің ауылдық кітапханадан арнайы әжеммен бірге алып, сол кітапты оқыған болатын. Сол кітапты қалай бастап оқыдым, соған әлі күнге дейін менің ең сүйіктік романдарымның біріне айналды. Керемет, рахмет. Жалғай отырайық. Көбінесе ерте замандағы халық шындығы, өткір шындықтар, халықтың бет-бейнесі, арқалаған ауыр жүгі туралы айтылған кітаптар қатты ұнайды, тарихи кітаптар. Сонымен қатар әйел теңсіздігі туралы айтылған Бақытсыз Жамал, Ұлпан секілді қазақ әдебиетіндегі көрнекті шығармалардың бірі ғой, соларды сүйіп оқыдым. Қазіргі таңда электронды кітаптардың ішінен Адамзаттың асыл тәжі деген секілді өзіме қызықты сонда кітаптар оқыған ұнайды. Мен де Әселімге қосылам. Маған осы кітап оқуға деген сүйіспеншілік әжемнен дарыды, нағашы әжемнен. Ол кісі кішкентай кезімнен, бала кезімнен орыс әдебиетіне көп үйрететін, орыс әдебиетіне көп үйрететін. Онымен қатар мен қазақ әдебиеті, шетел әдебиетін сүйіп оқимын. Қазақ әдебиет туралы айта кететін болсам, Дулат Исабеков, Оралхан Бөкейдің шығармаларын жан тәнімен сүйем. Поэзия оқыған қатты ұнайды, соның ішінде Мұқағалидың өлеңдерін оқығанда жаным тынышталып, кәдімгідей бір басқа әлемге сүңгеймін деп те айта аламын. Керемет, рахмет. Қазір шынайы болсақ, қазір кезде жастар, балалар көп кітап оқи бермейді ғой. Мен шынайы болайын, енді кітапты онша көп оқи бермеймін, бірақ кітап оқимын өзім. Өз басым осы Әзілхан Нұршайықовтың Ақиқат пен аңыз кітабын айтып кете аламын. Осы кітапты мен бірнеше жыл бұрын оқыған болатын. Кітапты оқи отыра Бауыржан Момышұлының сол соғыс кездеріндегі олар қалай өмір сүргенін, сол жылдар туралы көп білдім енді. Сонымен қатар Мұқтар Әуезовтің Абай жолы романын айтып кете аламын. Бұл роман арқылы сол кезде қазақ халқының тұрмысын былай жалпы білуге болады. Роман толық оқыдыңыз ба? Жоқ, толық оқыған жоқпын. Талдау болды ғой мектепте? Иә, болды ғой. Фатима, өзіңіздің де пікірді білейік? Аяулым мен Әселім айтып атқандай, оларды кітапқа қызыққан әжем десе, менікі анам болды. Анам өзі өнерге, әнге жақын адам, және кітап оқуды сүйсініп оқиды. Сонымен қатар анамның сүйікті оққан ол Бақытсыз Жамал еді. Ал менікі Ұлпан және 9-шы сынып оқып жатқандығын, ода ауқымды прозалық кітаптар, поэзиялар, дастандар өте көп. Оның бірі маған ұнайтын Ұлпан. Керемет, рахмет. Байқауымша, біздің жастардың көбі көркем әдебиетке деген қызығушылығы басымырақ екен. Қазақтың көркем әдебиетінен психологияны да, мотивацияны да, шытырман оқиғаны да табуға болады ғой. Рахмет, алтын уақыттарыңызды арнап, Күншуақтың төрінен табылғандарыңызға көп-көп алғыс білдіреміз. Жеңістігіндеріңіз көп болсын. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.